сюда еще будет 2 зубных щетки, вот такие необычные. Обычный по 34 рубля. Темізлік эшиялары ашве ятақ чамашыры. Хырым татарлар Ахмеджит ве Кезлевнің изоляторында бұлынған 21 ватандашқа кереклі шейлерні берді. Кечкен авта олар адвокат Эдем Семедляевны қаршыламақ үшін Ахмеджит изоляторы бинасы янына келіп, ишгалжилер тарафындан тұтылды. Бойле адалетсізлік инсанларны бек ачулатты. Собираются на остановке, заполняют тротуары в ожидании маршрутки, мешая пешеходам. Это почему-то не смущает правоохранительные органы. А когда крымские татары пришли встретить своего защитника, того человека, который, можно сказать, всю свою жизнь посвящает защите политических заключенных в Крыму, и не только крымских татар, это почему-то правоохранителям показалось противозаконным. И это возмущает. Ляхатве первасыз олмағанлар мабюслерге кереклі шейлерін алмақ үшін пара берді. Я считаю, что данная поддержка как семей политзаключенных, так и ребят, отбывающих административные сроки и уголовные сроки, необходимо для того, чтобы семьи не оставались один на один, и с тем самым, чтобы в народе процветала и шла народная поддержка друг друга. Только мы услышали, что их задержали, привезли в город Евпаторию, ВВС. Мы сразу от местных джимат отозвались, чтобы привезти им продукты питания, там, средства личной гигиены. Иншаллах, и дальше на оставшийся срок будем стараться подвозить им все необходимое. Эмине Сейдалиева ишгалжилер тарафындан тұтылған ақайы Мустафаны көрмек үшін Кезлевге келді. Еркек тұтылған вақыттан берлі сой-соплар онен телефон вастасыйле бағланып оламады. Я хотела ему дозвониться, а все это время никак не разрешали. Я дозвонила, чтобы он позвонил, сказали, не знаю, дадут ему звонок или нет. Сегодня я специально приехала как передачу сделать, также и с ним встретиться. Сказали, что выходной, и встречи нам не дадут, другой день могут дать. Заявление если напишем. Но так я его не увидела и не знаю, как там, что он. Полное нарушение прав человека, полное нарушение коренных жителей. Это продолжаются репрессии против нашего народа. Как они шли, так они и продолжаются по сегодняшний день. Видно, что народное единство, наш джемат един. И несмотря на любые трудности, мы сегодня продолжаем поддерживать друг друга. И мы не сомневаемся, что после каждой тягости непременно приходит облегчение, иншаллах. Саумус Аллах разлосын тем, кто участвует, иншаллах. А тем, которые сегодня оказались в такой ситуации, я желаю, и все братья желают, сабра, крепкого сабра, проявления терпения. Иншаллах, это тоже когда-то закончится. Ақшам ноябрьнің 23-інде юзден зейде Қырым татарлары апистен шыққан адвокат Семедляевны қаршыламақ үшін Ахмеджит изоляторы бинасына келді. Ишгалжилер 32 инсанны тұтып автобусларға міндірді. Тұтылғанлар арасында қадынлар ве джемат журналистлері де бар еді. Эпысы санки дерсін джемат низамының бозылмасында қабатланды. 9 қадын 10 бинден башлап 15 бинге қадар пара жазасына марум бұрақылды. 22 еркек 10 күнден башлап 14 күнге қадар аписте қалмасы мечбур. Эвны йхтылар вебуны чун пара талап этеллер. Ишгалжилер Кырым татар милли арекетінің ветераны Рустем Усейновға эвенін екілмасы чун дортеки бин рубле пара жазасыны одетті. Бойле қарарны судахнын ишгалжилер қадысы чыхарды. Ерлі файлер қайдеткеніне көре ишгалжилер Усейновға пенсиясының тек бір қысмыны бережек. Кечкен чаршанбе куну ишгалжилер судах живарындаки капсихор көйінде Рустем Усейновның эвені йхты, чунки оның топрағы беледеге айет олғаныны қарар етті. Махсус техника омон хадимлерін озгарувынен кетірілді. Хастаханеден мудеттені вел чыхарылған Рустем Усейновның козлері агунде ишгалжилер әркекнің малына қимет кесті. Милли әрекетнің ветераны өзіні ярамай дуйды. Аджелі ярдым машнасы оны судах хастаханесіне алып кетті.
Рус ишгалжилері бір кере атешкес режимini бозды. Украина аскерлері арасында инсан ғайыплары yok. Бірлешкен Куветлер операциясының штабында бүлдірілгеніне көре базар куну душман южная қасабасыны қарчалаған Украин арбилері позицияларына 82 калибрлы майынларнен уджум етті. Украин имаячелері ишгалжилерге қаршылық көстерді, ама базар ертесі куну саба душман Кеня атеш ачты. В районі Світлодарська противник відкривав вогонь з автоматичних станкових гранатометів. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил внаслідок дії ворога немає. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Ковид хасталарының сайысы экселмекте. Кечкен күн Украинада чин вирусы 584 инсанда белгіленді. Шу сырада 10 бинден зияде украинлер хасталықтан түзелді. 297 киші ise хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат етті. Сақлық найзері Виктор Лишко хайд еткеніне көре ковид хасталарының сайысы енді 3-ші hafta девамында екселе. За тиждень кількість виявлених випадків захворюваності на COVID-19 зменшилась на 22%, госпіталізацій – на 12%. Показник середньодобової смертності зменшився на 14%. Вже другий тиждень поспіль середньодобова кількість виписок переважає над кількістю госпіталізованих на чверть. За останній тиждень кількість ковідних пацієнтів зменшилась на 14%. Виктор Ляшко қайдете омикрон адлы коронавирусның яны штамы Украина территориясында белгіленмеді. Ода Украинада ковид штамларының тарқалмасының незарет еткен система çalışқанына білдірді. Поява нових небезпечних штамів – можливий наслідок нерівномірності розподілу та сумніви щодо вакцинації у світі. Основна маса нових штамів з'являється в країнах з низьким рівнем доходу і низьким охопленням вакцинації. Південно-Африканська Республіка найбільш спроможна сусідніх країн до секвенування. Проте новий штам знайшов розвиток у всіх її сусідніх, менш спроможних країнах. Қырымда да ковид хасталарының миқдары біраз ексілді. Ишгалжилер акимиетінің есапламаларына көре базар күні ковид 690 инсанда белгіленді. 31 кіші хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат етті. Ковид тарқалғанынан себеп ақиярның Ишгалжилер акимиеті елбаш наратының тантаналы açılması ve байрам концертіні лягу етті. Омикрон адлы ковиднын яны штамы дуньяда тарқалмаға девам ете. Филименгте бу вируснен 13 инсан, Дания ве Австралияда 4 инсан хасталанды. Чох мемлекет карантин сынырланмаларыны керсетіп, четел туристлері үчүн ой сынырларыны қапата. Филименг сағлық назиры айтқанына көре жума акшамы Жанубий Африкадан Амстердамға келген әкі учақнын 60 yolcusында чин вирусы белгіленді. Оларның арасында 13 инсанда ковиднын яны штамы қайдетілді. Бірінші сефер бу штам Жанубий Африкада тапылды. Кечкен авта сағлық қору в дүния тішкелеті омикрон штамыны пек түлекели деп адландырды. Бу штам ковидге қаршы вакциналарға даянықлы олғаныны айталар. Бунин берабер опек юқыншылыдыр. Фақат алимлер омикрон штамы ағыр нәтижелеріні доғырғана әмин дегіл. Жанубий Африка тибий бірлешмесінің елбашчысы айтқанына көре яны штамның алиметлері жедей дегіл. Поки немає приводів для паніки, важких пацієнтів не виявили. Це може змінитися в майбутньому, але галас, який створюють ЗМІ по всьому світу, не відповідає клінічній картині. Авропа комиссиясының елбашчысы яны штам ақында сөз юрсетіп, әркесні ашеланмаға чағырды. Сподівайтеся на краще, готуйтеся до гіршого. Головний пріоритет – соціальна дистанція, скорочення контактів, а також максимальна вакцинація та ревакцинація. Модерна адлы Америка шirketinin елбашчысы айтқанына көре, омикрон штамына қаршы яны вакцина келечек елдің башында азыр алacak. 3 yıl devamında çırak yakıp akşamlık aşaylar. Bahçesaray rayonundaki приятное свидание koyunun sakinleri Krımэнерго hareketsizliğinden sebep artık 3 yıl elektriksiz yaşay. Da 2017 senesi enerjiya teslimatçıları yerli sakinlerinin evlerinde elektrika peyda olacağına söz bergen edi. Ama o vakittan beri hiçbir şey denişmedi. Direkler tursa da teller yok. 3 yıl içinde sakinler çeşit işgalciler instansiyalarına ketti. İnsanlar çırak yakıp akşamlık aşamağa alıştı. Karanlık basқанда insanlar Tavrida yolunun yarıklarına baka.
Крымэнерго ширкетінде айтқанларына көре приятное свидание койынде электриканен бағлы проблемалары ковид себебінден чезілеп оламай. Тянут кабель мимо нас, мимо нашего массива. Про жителей нашего массива никто не подумал, никто даже и не вспомнил о том, что здесь живут люди без света. С левой стороны у нас будет путь, с правой стороны у нас мебельный цех, который тоже предприятие Крымэнерго смогло подключить, нашло технические мощности, а вот нас, к сожалению, никак не может. Приходится использовать для получения электроэнергии генераторы. Уже купили их 3 штуки, потому что постоянно они ломаются. Я экономлю на продуктах, на одежде, на своих детях. Только для того, чтобы закупить топливо и чтобы у нас была возможность нормально существовать. Кырыма кында ширлер дорт тилдені ширетілді. Киевде бутун дуньяда мешур лех шайры Адам Мицкевич тарафындан язылған Кырым санетлерінің тәржімелеріні тақдим еттілер. Китап Полония президенті Анджей Дуданын тәшәбюсынен ве Киевдеки Полония институтының ярдымынен не ширетілді. To specjalne wydanie zostało przygotowane w związku z inauguracją Platformy. Ця книга була підготовлена з нагоди інавгураційного саміту Кримської платформи. Одразу ж після першого засідання Кримської платформи президент Анджей Дуда передав президенту Зеленському один екземпляр цієї збірки. Видання приурочене до 30-річчя української незалежності. У ньому є також вступне слово президента Республіки Польщі. І це чіткий знак підтримки територіальної цілісності України та протест окупації Криму. Украина тыши шлярына зерынын биринчи муавины Эмине Джипар, режиссер Ахтем Сейтаблаев, Меджлис рейсы Рифат Чубаров, арбийлер ве санатчылар, Белли Лех Шайры ве азатлык харекетынын иштиракчысы Адам Мицкевичнин шииренден алынты кетирди. Адам Мицкевич, Кырым санатлары, Бахчисарай. Безлюдні та німі, Гіреїв двір і сад. Po gankach, що мали покірних баш тюрбани. Софи, трони потенгі. Первозларга, сачахларга, бой узатеп. Руїна пише тут на мурах, гість незнаний. Як Валтазарові невіковічний згад. Кеттинсыз ебедієн яша болмай. Ганьба, немає вас. А джерело дзвонить. Менің ісе аядат. Тынмай сесім. Кырым санетлері топламы лехтелінде язылған ширлер, Максим Рыльскийнын украинже тәржемелері, Чарльз Крашевскийнын ингелизже тәржемелері ве Шакир Селимнын кырым-татарже тәржемелерінден ибареттір. Шайре ве Тельмач Майе Сафет кырым-татарже тәржемелеріні таріретіп янартты. Українська і кримсько-татарська версії в перекладі видатних поетів українського Максима Рильського і кримсько-татарського Шакіра Селіма. І саме ці переклади цими видатними поетами, вони нам дають можливість отримати не просто переклад сонет Адама Мицкевича, вони нам нібито дарують ще одне обарвлення цих сонет, бо і українська, і кримсько-татарська версії їх можна приймати як самостійні твори, які написані по сюжетах кримських сонет Адама Мицкевича. Адам Мицкевич бинсикесюс 25 сенесі Кырымға сият еткен сон Кырым санетлеріні езді. Ярымаданын табиаты ве тарихи ерлері шайырны фельсефи тушунжелерге далдырып, шиырлерні язмак ічун она ілхам берді. Він надихнувся, перебуваючи в Криму, надихнувся. Це його власні рефлексії від того, що він побачив. Це відгукувалося в його душі як дуже особиста історія, і це відчувається якраз в його віршах. Це один з тих доробків, які тільки підкреслюють, що культурна дипломатія – це надзвичайно потужний інструментарій. Адам Мицкевич був поетом-романтиком, і тому Крим показаний в такому піднесено елегійному дусі, я би сказав, в цих сонетах.
там чотирдах – це драгоман між небом і землею, це місце, де от можна Бога слухати, або це розповіді про інші історичні місця Криму, от саме в такому піднесеному в дусі, який подає Крим дуже привабливою землею красивою, щасливою, місцем, де зберігаються спогади про минулі часи кримсько-татарські, місцем, яким можна захоплюватись. Китапта кулланылган фоторесемлер чох вахыт Кырымда яшаган, ама Русия тарафындан ярымаданын ишгал этелмесинден себеп Полонияга ижрет этмеге мичбурылган фотограф Роман Кравченкога айыттыр. Оларнын арасында 2008, 2013 сенелери чекен Карабея звераками фоторесемлер бар. Дорт тілде олған Кырым сәнетлері топламынын 800 нұсқасы нешіретілді. Ән яхын вақытта оларны Украин китапханелерге Кырымнын ишгалден азат етілмесінден сон есе ярымаданын мектеплеріне де бережеклер. Киевде Жаяв аяқмашна көпірінің тунч макеті тікленілеп қойылды. Объект ақында малюмат Брайль урфатынен yazılды. Зайыв көрген көзлері яда соқыр инсанлар оны қоланып оқи біле. Це не просто шрифт Брайля, англійська мова, це скорочена версія взагалі історії об'єкту. І за QR-кодом може бути сурдопереклад, тобто це для людей, які погано чують. Владимир балалықтан берле көрдір. Еркек моделіні сынап, оны қоланмаға оңайтлы олғанını қайдетті. Модель тактильна, якою можна пощупати, можна подивитися і побачити взагалі, що це таке. Көпірнің макетini яратканда көр инсанлар көшелерге урылмасынлар деп, телюкесізлік ақында тұшындылер. Надзвичайно важлива саме платформа, на якій встановлений макет, тому що це дає можливість уникнути травм для людей, які будуть це оглядати. Лейха ерлі мемория тарафындан еріне кетіріле. Бойлеті Азия София соборындан башлап Крещатик паркқа қадар сыңырланған имканлары олған инсанлар үшін туристик yolunu абаданлаштыралар. Є в планах відкриття ще одного об'єкту до кінця року. Це біля міської адміністрації, там де буде історія про Хрещатик через QR-код. І надалі плануємо основні такі туристичні місця, які пов'язані з історією Києва, робити такі моделі, міні-моделі для людей. Бойлы объектлерні тек көр инсанлар үшін дегел, яқшы көрген көзлері олғанлар үшін де ішлеп чықардылар.